Ресейдің Сочи қаласында Қазақстан премьер-министрі Алихан Смаилов, Куба премьер-министрі Мануэль Круспен кездесті. Алихан Смаилов ек жақтан тымақтастықты нығайтуға ниетті екендігін, сауда экономика бағытындағы бірлескен жобаларды айқындап алуға жеттігін айтты. Әсіресе екі елдің фармацевтика мен биотехнология саласының әлеуеті зор. Сондай-ақ үкімет басшысы кубалық әріптесіне екі ел азаматтарының қысқа мерзімді визасыз сапарлары туралы келісімді талқылауды ұсынды. Ал Мануэль Круз металлургия және химия өнеркәсібі ауыл шаруашылығы салаларында ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі екенін айтты.